Бір жоба деген. Жоба бұл уақытша кәсіпорын ол ерекше өнім немесе нәтиже жасауға бағытталған. Жобалар уақытпен шектелген, яғни басталу және аяқталу мерзімдері бар. Жобаның негізгі белгілері уақытша шектеулер, ресурстардың шектеулігі, жаңашылдық пен күрделілік. Жоба бастапқы кезеңнен соңына дейін аяқталуы тиіс. Екі жобаларды басқару деген не? Жобаларды басқару бұл жобаның жұмыстарына қатысты білімдер, дағдылар, құралдар мен әдістерді қолдану арқылы жобаның талаптарына сәйкес жұмыс істеу. Жобаларды басқарудың мақсат жобаны уақыт, күн және сапа бойынша белгіленген шектеулерге сәйкес орындау және тапсырыс берушінің талаптарын қанағаттандыру. Өнімнің және жобаның өмірлік циклі. Өнімнің өмірлік циклі бұл өнімнің концепциясынан бастап оның нарыққа жеткізілу, өсу, жетілу және нарықтан шығарылу. Өнімнің өмірлік циклі жобаның өмірлік циклінен ұзағырақ болуы мүмкін. Жобаның өмірлік циклі бұл қысқа мерзімді процесс, ол бірнеше фазалардан тұрады. Жобаның басталу, оны жоспарлау, орындау, мониторинг және аяқтау. Жобаның негізгі фазалары мыналар: жобаны бастау. Жобаның басталуына шешім қабылданатын кезең, негізгі мақсаттар мен талаптар анықталады. Жоспарлау жобаның барлық аспектілерін қамтитын жоспар жасалады, оған уақыт шектерін, ресурстар мен бюджеттер кіреді. Орындау жұмыстар жоспарға сәйкес жүзеге асырылады. Мониторинг және бақылау жобаның орындалуын бақылау, ал қажет болған жағдайда жоспарға өзгерістер енгізу. Жобаны аяқтау жоба ресми түрде аяқталады, нәтижелер тапсырыс берушіге беріледі. 4. Жобаларды басқарудың фазаларының маңызы. Жобаны бастау. Бұл кезеңде барлық мүмкіндіктер бағаланады, деректер жиналады және сараптама жүргізіледі. Жобаны бастауға шешім қабылданады. Жоспарлау. Осы кезеңде жобаның мақсаттары мен тапсырмалары белгіленеді, жұмыс мазмұн, қажетті ресурстар мен құралдар анықталады. Жобаның дұрыс жоспарлануы өте маңызды, себебі бұл жобаның сәтті аяқталуына негіз болады. Орындау. Жобаны орындау кезең. Мұнда жұмыс жоспарға сәйкес жүзеге асырылады. Орындаушылардың жұмысы жобаның сәтті орындалуына ықпал етеді. Мониторинг және бақылау. Бұл кезеңде жобаның орындалуы бақыланады және қажет болған жағдайда өзгерістер енгізіледі. Жобаны аяқтау. Жоба ресми түрде аяқталады. Бұл кезеңде барлық жұмыстар ресми түрде жасалып, нәтижелер тапсырыс берушіге беріледі. 5. Жобаларды басқарудың процестер. Жобаларды басқаруда 5 негізгі процесс тобы бар. Бастау. Жаңа жоба немесе бар жобаның жаңа кезеңін бастау үшін қажетті процестер. Жоспарлау. Жобаның мақсаттарын, жұмыс мазмұнын және жетістіктерге жету жолдарын анықтайтын процестер. Орындау. Жұмысты орындау, өнімді жеткізу процесс. Мониторинг және бақылау. Жобаның орындалуын бақылау және жоспарға сәйкес келуін қамтамасыз ету. Аяқтау. Жоба аяқталады және барлық жұмыс ресми түрде жасалады. 6. Білім салалар. Әрбір процесс тобы жобаны орындаудың әртүрлі аспектілеріне жауап береді, соның ішінде жоба интеграциясын басқару, жоба бастамасын құру, жобаны басқару, жоспарын әзірлеу. Жұмыс мазмұнын басқару, жұмыс ауқымын анықтау және барлық жұмыстардың орындалуын қамтамасыз ету. Уақытты басқару, жоба кестесін әзірлеу және оны бақылау. Күнді басқару, бюджет құру, күнді бағалау және бақылау. Сапаны басқару, жұмыстың сапасын қамтамасыз ету. Ресурстарды басқару, жобаның ресурстарын, оның ішінде команданы басқару. Қауіптерді басқару, жобадағы қауіптерді анықтау, бағалау және басқару. Сатып алу басқару, сатып алу процестерін ұйымдастыру және бақылау. Коммуникацияларды басқару, жобадағы барлық қатысушылар арасындағы тиімді байланысты қамтамасыз ету. Мүдделі тараптарды басқару, мүдделі тараптарды анықтау және олармен байланыс орнату. 7. Қауіптерді басқару. Қауіптерді басқару жобаның сәттілігіне үлкен әсер етеді. Қауіптерді ерте анықтап, олардың ықпалын бағалау, басқару стратегиясын әзірлеу өте маңызды. Бұл жобаны уақытылы аяқтау үшін маңызды. Жобаларды басқару бұл көптеген элементтерді қамтитын күрделі процесс. Жобаның өмірлік циклі мен процестердің топтары, білім салалар, жобаны тиімді басқару үшін негіз болып табылады. Осы компоненттердің дұрыс интеграциясы жобаның сәтті аяқталуына әкеледі. Келесі сабақтарда біз әрбір сала мен процесті тереңірек зерттейтін боламыз.